Әкес мен баласы 30 жылдан кейін қайтаға ұшты. Тағдыр сынына төтеп берген қосжан қазір әр сәтті қуанышқа балайды. Баласы әкесінің үйіне барып, Асқар тауының амандығын білсе, әкесі баласын құшақ жая қарсы алып, мауқын басады. Бүгінде бүтін бір отбасы жиналып, бауырын ортаға алып, мәре сәре болды. Бір қалада жүрсе де, бір-бірін ширек ғасырда ғана тапқан Әбдірахмановтардың қуанышын біздің телеарна тілшілері де бөлісіп келді. Назар аударайық. Отбасылық альбомдағы бұл сурет ең құнды жәдігер. Рахметолла Абдрахманов күн түн демей телміріп сағынышын басатын. Ал екінші сурет оның өмірін күрт өзгертті. 30 жыл бойы олын бір көрмесе де газет бетінде жарияланған мақаладан волонтер жігітті жазбай таныды. «Жди меня, бармысың бауырым» бағдарламаларының нәтиже болмай, өз олын өзі кездейсоқ тапқан әке тағдырына тек алғыс айтумен болды. Енді 30 жылдан бері балам болмайды. Кездейсоқ. Өте қуаныштымын. Ал ұлы болса, әкесінің тірі екеніне қуанды. Өйткені анасы ес білгелі, оның қайтыс болғанын айтып, сендірген. Честно скажу, я очень рад, что отец у меня живой. Шынымды айтайын, әкеммен қауышқаныма қуаныштымын. Анамның сөзіне сеніп, оны бұл өмірде жоқ деп санап жүрдім. Анамды көрмегеніме 4 жылдай болды. Осында тұрады. Енді оған да өкпем жоқ. Мүмкін солай айтуы керек болған шығар. Қазір бауырларымды кездестіріп, бір бүтіндей болдым. Жаңа жылдың алдында өз отбасымды құрдым. Қазір мен бақытты адаммын деп айта аламын. Оқиғаның мән жайына тоқталайық. 2 жас бас қосқан соң қызмет барысымен Өзбекстанда тұрады. Олы сол елде дүниеге келді. Алайда жас отбасының ғұмыры ұзаққа бармады. Ажырасқан соң анасы ұлының тегін ауыстырады. Сөйтіп жолдас Абдрахманов әп сәтте Белокосов болып тағдырдың жазуымен балалар үйінде тәрбиеленді. Ержеткен соң үйленіп шағын кәсіпкерлікпен айналысады. Ерікті қызметіне араласып мұқтаж жандарға көмектеседі. Мой брат был женат на русской девушке. Ағам Рахметолла орыс қызына үйленді, әке-шешеміз келінімен жақсы қарым-қатынаста болды. Ағам мен жеңгемнің не үшін екі жаққа кеткені бізге әлі де беймәлім. Ал біз 30 жыл бойы бауырымызды іздеумен болдық. Бір күн ағам Шалқар саябағында отырғанда газеттің қиындысынан волонтерлар туралы мақаланы оқып, сондағы жігітке көзі түседі. Аты жөнін оқыса Жолдас Белокосов деген екен. Содан үйге алып келіп маған айтты. Мен әлеуметтік желіден іздеп таба алмаған соң қасында бірге тұрған Евгений Лазарчукты сұрастырып хабарластым. Бірден әкесінің атын сұрадым. Жолдас Рахметоллаұлы деген кезде бауырым екеніне еш күмәнім болмады. Евгений Лазарчук өңірдің экологиялық мәселелерін билікке жеткізіп жүрген волонтер, облыстық мәслихат депутаты. Еріктілер тобындағы жолдастың жағдайынан хабардар болса да, отбасын табуына өзінің үлес қосатынын тіпті білмедім дейді. Крытый, я бы сказал, иногда чересчур он... Жолдас өте еңбекқор, бауырмал адам. 2019 жылы қатарымдыға қосылды. Әпкесі маған хабарласқан кезде өзімді есеңгіреп қалғаным рас. Мұндай сәтті бірінші рет көруім. Әкесі мен баласының кездесуіне түрткі болған мен емес, біздің қайырымды ісіміз деп білемін. Өткен кеткенге өкініш болса да, осы күнге жеткізгеніне ризамыз дейді Әбдірахмановтар әулеті. Нағашыларымен қауышқан жиендер тіпті мәз мейрам. Тума туыс, дос, көрші көлемнің құттықтауы үзілер емес. Негізінде білген жоқ, бірақ айтып жүрді, негізінде нағашым болды, іздейміз, әртүрлі жерден қараңдар, сондықтан мұш шығып қалу мүмкін, сіздерге ең жақын адам, сондықтан бүкіл жерді қарап, енді біне бүгін нағашым осы газеттің тауып, көріп қалып, тапқанына енді қуаныштымыз, 30 жылдан бері осы бәріміз күткен нағашымыз оғасын, енді қуаныштың оғамыз ғой әрине. Я мен мына Балзиба апасыменен, бапасыменен бірге туған қарындасы ғой. 10 жылдан бері көршіміз. Осы уақытқа дейін іздеп жүрді. Бүгінгі күн сәтті күн болды мінекей. Бауырын тауып, үлкен той жасап, соны куәгері болдық. Мына балама шапан жауып, қазақтың ырымы менен. Жақсы болсын, енді жақсы болуларына тілектеспін. Гүлнара Жолжанова, Арман Досмағанбетов, Ақтөбе телеарнасы.